Көпшіліктің хабары бар, осы күлері 2022-2023 оқу жылы үшін айрықша талант талап етілетін бакалавриат тәлім бағдарларына оқуға қабыл етуде кәсіптік емтихандар болып өтпекте. Дөрекілік емтихандар ашық айдын һәм әділдік принципі тегарында өтіп атыр ма? Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесі депутатлары һәм коррупцияға қарсы күресу аймақтық кеңесінің өкілдері республикамыздағы жоғары оқу орындарында дәвам етіп отырған емтихандардың барысыменен танысты. Арнаулы топардың дәслепкі мәнзілі Әжіне Азатындағы Нөкіс мемлекеттік педагогикалық институты болды. Институтта осы жылдың 1 августынан баслап музыкалық тәлім, 2 августтан дене мәдениеті һәм 3 августтан баслап сүретлеу өнері һәм инженерлік графикасы тәлім бағдарлары бойынша емтиханлар басланды. Ішкі топар ағзалары емтиханлардың интернет тармағы арқылы ата-аналар һәм кең жәмеішілік өкілдеріне тікелей алып көрсетілуі, олар үшін жаратылған шариатлар, күту орындары, абитуриентлер үшін мәслихат орайы һәм медициналық жәрдем көрсету пункттерін көзден өткерді. Сондай-ақ жоғары оқу орындарында коррупцияға қарсы күресу һәм оның алдын алу мақсатында жолға қойылған коррупцияға қарсы күресу һәм комплаенс қадағалау бөлімінің жұмыстарымен танысып, оны елде жетілдіру керектігі бойынша өздерінің пікір ұсынысларын білдірді. İntikallardın açıklığı, şeffaflığı, onların ata analarına, abiturientlerine yaratılan şeraitler bilen tanıştık. Ne alakı da tekliflerce gerek. Bu yıl barca Ali Tayyip muhasseselerde ata analar için yakışı şeraitler kılınken, onlar salkın hanelerde monitor ornatılken, farzantlarının kanday imtikan tavşir etkilerini benim olan kamerada körüp oturttular. Bundan başka yana şu imtihan cereyalları YouTube kanalına yönelgen olup bunu her kanda respublikan her kanda joydan imtihanların bağırışını kuzatış şeraiti yaratıp berilgen. Ata analar bilen suhbat kıldık, abituriyentler bilen suhbat kıldık. Bana şu muhtaram prezidentimiz rahbarlığı da oliy ta'limga ajratilayotgan e'tiborlari, ularga mana şu kabul cereyallarının açık temelden geldiği, şeffaflığı boyunca onların fikirlerini öğrendik. Şu ata-analar hem abituriyentler hem Ali Telim kriz şerayalarının hakikaten açık adılana iş alıp arayetkenliğini, kabul komisyonlarının yakışı işle geldiğini tekitlediler. Şu öğrençler devamı da akaldan ata-analardan hiç kandayı yetiraz bulmadı. Кейінгі мәнзіл Өзбекстан мемлекеттік көркем өнер һәм мәдениет институты Нөкіс филиалы болды. Дәслеп жұмысшы топар ағзалары 2022-2023 оқу жылы үшін қабылдау процесінде филиалда өткеріліп отырған дөрекілік емтихандардың барысы онлайн режимде тікелей бақылап баруда арнаулы камералардың орнатқанлығын тексерді. Емтихандардың белгіленген талаптар тикарында әділ һәм ашық айдын өтуін тәмінлеуде коррупцияға қарсы күресу һәм комплайенс қадағалау бөлімін жұмысларын еледе жетілдіру керектігі атап өтті. Филиалда бөлім үшін арнаулы штат ажыратылған, бірақ ханалардың жоқлығы қатаң сынға алынды. Бұндай жағдай Өзбекстан мемлекеттік дене тәрбие һәм спорт университеті Нөкіс филиалында да анықланды. Алақта штат ажыратылған, Али Ортаңыз Талым Әзірлігінің бұйрығы болған. Кабинеті қайсы? Biz kabinet azıcıya bizlerde 3. kavatta Navay Devlet Kançılık Nüküs filialı var. 2. kavat, 1. kavat bizimki de. Biz kabinet yetişmezliği sebeple bize hemen bir cayda umumi oturuyoruz. Azı bu yerde oturadık, kutufağında. Жоғары оқу орындарында коррупция менен байланысты болған жағдайлардың алдын алуда комплайенс қадағалау бөлімінің тұтқан орны айрықша. Білімдендіру дәрігерлерінде ашық айдынлықты тәмелеуде машқалаларды тез арада сапластыру бойынша анық тапсырмалар берілді. Kasbi icadi imtihanlarını şeffaf ötkez maksadı Özbekistan Respublikası Spor Rivojlantirish Vazirligi tomonidan men mas'ulman. Mana shu yerda bizlar 28-iyuldan beri ishlayapmiz. Birinchi navbatda sport inshootlari, sport inventarlari hammasi o'rganildi, hammasi talablarga javob beradi. Mana ko'ryapsizlar, video kameralar, internet, hamma narsa joyida ko'rsatilyapti, to'g'ridan-to'g'ri e'lon qilinyapti, ota-onalarga ertalab tushuntirilyapti. Shu kungacha 500 ga yaqin abituriyentlar topshirdi. 2 ta apellyatsiya bo'ldi. Apellyatsiya joyida qoniqtirildi. Boshqa e'tirozlar bo'lgani yo'q. Topar ağzaları, abituriyentler hem onların ata-analar men uçrasıp, ıntıqallarının barısında olar şu jaratılgan şariatlar hakkında sohbetlesi. Bunda öğrenuler ele devam etedi.